Решили найти партнеров, такой центр, который долгие годы работает, имеет результаты именно со всей семьей. Работает не на наказание агрессора, не на разделение семьи, а именно на то, чтобы сохранить семью. Потому что вот на первом нашем заседании были представители кризисного центра города Нур-Султан и говорили о том, что чаще всего женщина после кризисного центра все-таки выбирает свою семью, своего мужа, несмотря на то, что он агрессор. И все снова, цикл повторяется, насилие. В следующий раз она снова возвращается в кризисный центр, находит там убежище, отдыхает, как бы восстанавливается, набирается сил и снова возвращается в семью. И раз все-таки мужчины и женщины находят вот силы для того, чтобы продолжать отношения, они им дороги по разным причинам, то, наверное, вот принцип центра ДАБ как раз и близок нам, чтобы сохранить семью. Потому что много говорили мы и о менталитете, что все-таки семья является основной ценностью. И эти важные моменты как раз и идут красной нитью через обучение. То есть не усилить наказание агрессору, потому что потом будет страдать вся семья, если это будут штрафы, деньги уйдут из бюджета, если это будет ограничение свободы, то тоже семья пострадает, но и места не столь отдаленные, еще никого не сделали добрее и нежнее. Мы думали всего обучить 40 специалистов, но в связи с тем, что у нас есть изменения, и очень такие сложные изменения, мы сейчас работаем над этим проектом, очень много изменений происходит. У нас традиционно, это и в учебниках психологии, и в законе, рассматриваются 4 вида насилия. Экономическое, сексуальное, физическое, психологическое. Психологическое насилие доказать очень сложно, об этом подтверждают и юристы, присутствующие у нас на круглых столах. Но вот в ходе обучения мы узнали от специалистов, которые работают в этом направлении более 40 лет, что психологическое насилие менее заметно, но оставляет такие травмы, которые человек хранит всю жизнь. Меня зовут Арайл Мамантизов, психолог. Енді бұл мәселе өте үлкен күрделі мәселе, қазіргі таңда өте бізде бұл қазіргі карантиннен кейін бізде осы жағдай өте күрделі жоғары деңгейде көрсетіп жатыр. Бірақ енді бұл біздерге шетел мамандарының бізге не үйретіп жатыр, біздер көп жатса өзіміздің менталитетіміздің, өзіміздің деңгейімізде, өзіміздің бар қолымызда инструментпен қараймыз. Бірақ бұл кісілер бізге басқа жағынан да қалай қарауға болады және олардың зорлық-зомбылықты көрген адамға, және зорлық-зомбылықты жасаған адамға, және зорлық-зомбылықты қоршаған адамдардың да қандай көмек бере алады деген мәселені жақсы көтеріп отыр. Маған сол өте керемет ұнады. Себебі ол неге жақсы? Себебі бізде, білесіздер, біздің менталитетімізге қарай қазақта бізде көбіне өзінің ауруын жасырады. Ауруын жасырған адам білмей өледі деген сөз бар. Сондықтан бізге бұл қазіргі таңда ашып көрсету керек, сонымен қатар бізде міне жоғары түрде айтып жатыр, жақсы сөз, жақсы мәлімдеді. Бірақ бізде қазіргі таңда ересектеріміз жас шағына ұлғайып жатқанымен психологиялық тұрғыда ұлғайып жатқан жоқ. Бәрі де өзінің деңгейінде сол балалық травмалармен жұмыс жасамай, сол өзіндегі бар травмамен балаға да сондай зорлық-зомбылықты көрсетіп жатыр. Бұл үлкен жақсы бастау, мен өзім қолдау жасаймын, мама ретінде де және өзім ана ретінде біріншіден. Себебі мен де ана бала асырап отырған анамын, және қоғамдағы бізде сол зорлық-зомбылықты көрмейтін бала өссе екен деп, себебі ол біздің ертеңгі, ол біздің болашағымыз. Баладан егер біз невротик емес баланы тәрбиелесек, ертеңгі күні біздің ұрпағымызда невротик болмайды, және ол керемет өзінің еліне деген, өзінің отбасына деген жақсы дүниелерді жасайтын. Саламатсыздар ма, әріптестер. Мен де алғысым шексіз. Маған, мен жалпы, мен өзіміздің менталитетке байланыстырып отырмын оқуды. Жалпы, менде де идеялар, енді қандай идея деп айтуым мүмкін, не болмаса инсайттар деп жатам, ойлап отырмын. Бізде, мысалы, менталитетте көп жағдай ұят болады деген нәрсе бар да, ұят болады, айтуға болмайды. Үйдегі жағдайды сырт білмеу керек деген нәрсе болып тұрады. Сондықтан да бізде зорлық-зомба көріп болғаннан кейінгі жәрдем ол, және де оған дейін
бұлтырат, ну, еді, шамал кішігірім, деп айтайық, зомбыл, деп айтайық, да? Яғни сыртқа білмейтіндер, қиналып жүреді, содан соң ауруға дейін жүгінеді. Сондықтан мен ойым, еді, жалпы бұның бұлдай жақсы ақпараттарды телевиденияда шығарылса, мысалы адам, яғни бұл қарым-қатынас қой енді, жақсы қарым-қатынастың бір түрі деп, да? Яғни отбасыда осындай дұрыс қарым-қатынастар болу қажет деген сияқты. Ол мен отбасылық зомбылық көрген деген тақырыптың өзі бір, әрине ол жақсы, ниеті жақсы оның астарлы, да? Бірақ ол ескен бұлаққа шамал бір қорқынышты сияқты болып естіледі, ойбай, бізде ондай жоқ, бізде ондай жоқ деп жасырылады көп жағдайда. Мен өзім Шымкенттемін, мен психологпын, біраз жылдан бері жұмыс істеймін, және де біраз тренингтер жүргіземін, қазір академияда, госслужбада, әкімдерге де қанша мысалға мен мынандай тренинг өткіземін, бұл қарым-қатынас туралы. Яғни мына психологиялық, мына дұрыс қарым-қатынастың көзқарасын айтқан кезде таң қалады. Бір кого-то бір сказканы айтып жатқан сияқты, бір бізге бір болмайтын сияқты, біз қазақпыз ғой деген сияқты бір ана еркектер деген кісілер, бірақ сол тренингте шамал айтылып болғаннан кейін, яғни бір шамал өзгеріс болады көздерінде, да? Сонда мына үйдегі мына өзінің шаршауын, өзінің эмоцияларын басқара алмағандықтан барып қалады сондай ұрыс жанжалдарға. Ол енді бір үлкен ауқымды болып кетпеген жағдай, енді ауқымды болып кеткен жағдайда иә мән болып тұрады, ажырасады, бір бірінен бұдан сайын жаңағы не дейді, ұшықтыра береді, ажырасқан кейін жастар не болады, басқа біреуге күйеуге шыққысы келеді, анан үйленгісі келеді, ол жалғаса береді, білмейді да былайша, ешкім жүгіне бермейді, менен болды деп ойламайды. Бірақ осының алдын алатын болса, егер де мысалы осындай жақсы ақпараттар еститін болса, образовательный жағынан, оқу жағынан, мен ойлаймын, санаға түскеннен кейін, шамал санада өзгеріс болғаннан кейін, мына физически де, өмірде де шамал оның пайдасын береді. Өйткені көп нәрсе айтылмайды отбасыларда, да? Ұялады, өйткені ұялады. Өйткені ол абыройсыз болып қалдым деп есептейді. Өздерін уязвимый жақтарын бізге айта бермейді. Мен өзім басынан да өткен нәрсе көп. Мысалы, мен өзім тәжірибемнен де мен психолог болғанмын негізінде. Мен қанша біраз жыл білетін сабақ беремін, өрлеуде сабақ беремін, мұғалімдерге сабақ беремін. Мына қазақ тілінде жеткізгенде мен осы методика, мен гештальт терапевтпін. Соны мен біздің менталитетке әдемілеп жеткізудің өзі, оның өзі мысалы сол кезде жеткен кезде құлаққа басқаша қабылдайды. Әр мейтім салып дәстүрім сақталады, бізде мұнда мәрсі өлеміз шықортын шығар. Ойбай, біз салып дәстүрім жоғалтпамыз, біз қазақ болмай қаламыз ғой біз. Егер деп, мен Америкадан сабақ алдым, А қазіргі уақытта, мысалы, маған ескеннен кейін, мен сенесің бе, газлайтинг деген мен бірінші рет естігенмін. Ол газлайтинг мен өзім құрбаны болған кезімде. Мен отбасында, мен күйеуге шыққан кездегі, мен әлем басқаша болып кеткен. Өйткені мен газлайтингтен насилие алған екен, мен оны түсінбегенмін. Сол кезде мен таңғалған, қазір сол кешегіде мысалы үш сабақ өтті, өзім сол процеске кіріп кетіп, зор болып ашып алдым сол жерде. Өйткені маған ана газлайтинг ескен кезде мен мүлде түсінбеген, сөйтсем ол насилие екен, мен өзім ойымнан өткізген екен, оны айтып жатырмын. Және де қандай нәрселер бар, енді бізде мысалға ашылып айтуы деген біз мүлде ана қазір мысалы тренинг, мен айтамын, дүние жүзіндегі мына мықты мемлекет бізде елдердің қатарына қосылу үшін, 30 елдің қатары үшін қосылу үшін мәңгі ел болайық, бізде әлемнің бір бөлшегіміз ғой бізде. Мысалы, біз бөлек жарып түсіп кетпейміз ғой, біз қазақпыз деп, біз бөлек бір әлем, бөлек әлем емес қой деймін, да? Мен жалпы жайтырмен түсіндірген кезде, клиенттер отырғызып былай түсіндіретін болсам, барлығы көп адамдар мынандай нәрсе алып кеткен, анонимді алкоголик сияқты дөңгелек, ойбай, бізге сондай нәрсені айтып жатырсыз ба деген бір. Жоқ, ондай нәрсе емес. Сіздерде мына жаңа модельде қазіргі уақытта біз қарым қатынас түзелеміз ғой. Бізде бәрі бар, бізде бәрі бар, бізде участие, таза. Бірақ осы біз дұрыс жеткізуіміз керек деп ойлаймын, да?